Құрметті көрермен, Отырар телеарнасының тікелей эфирінде «Халық пен билік» бағдарламасы. Студияда мен Жанерке Құмар, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, бүгінгі студия қонағы Кентау қаласы әкімінің орынбасары Қуаныш Ысқақов келіп отыр. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Біз сұхбатымызды бастайық. Қадірменді көрермен, егер Кентау қаласына қатысты сұрақтарыңыз болса, мархабат, 2144 тікелей байланыс телефон номеріміз, экранда көрсетілген WhatsApp номеріне сұрағыңызды жазсаңыз болады, SMS ретінде немесе қоңырау шалыңыз. Біз сіздерді тыңдауға қашанда дайын екенімізді айта кетейін. Ең алдымен біз алда қыс деген сияқты жылу энергия орталықтарының жөндеу жұмысы қалай жүзеге асып жатыр? Кентау қаласы қысқа дайын ба? Ең басты мәселелердің бірі Кентау қаласының және де біздің Түркістан облысы бойынша жалғыз жылу энергия орталығы бар. Ол Кентау қаласында орналасқан. Жалпы құрылған жылы 34-ші жылы салынған. Содан 52-58 жылдар аралығында қайта құрудан өткен. 14 мыңға жуық тұрғынды жеке тұлғаларды жылумен қамтамасыз етіп отыр. Энергия орталығының жалпы жағдайы бүгінгі таңда 85% тозығы жеткен. Енді жағдайы өте нашар деп айтса да болады. Енді осыған байланысты облыс әкімдігінің және үкіметтің қолдауымен энергия орталығының жөндеу жұмыстары биыл басталды. Жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп, бюджеттен қаржы бөлінді. Бүгінгі таңға бірінші бастапқы жұмыстарға деп айтсақ болады. Олар айта кетейік, 4 қазандықты біз ағымдағы жөндеуден өткіземіз. Қазір таңда 90%-дан асты жұмыстың орындалуы. Осы қазан айының 10-на дейін толық ағымдағы жөндеуден өтеді. Толық 4 қазандық. Сонымен қатар жалпы 6 қазандықты біз қайта құрудан өткізу жоспарлануда. Биыл қараша айының бірінші 10 күндігінде біз 2 қазандықты қайта құрудан өткізіп, іске қосуды жоспарлап отырмыз. Одан бөлек тағы 2 қазандықты жылдың соңына дейін, яғни 31-ші желтоқсанға дейін қайта құрып, оны іске қосамыз. Және де мынау жылу маусымы өткеннен кейін тағы да 2 қазандықты қайта құрып, толық жөндеу жұмыстарын 24-ші жылы аяқтау жоспарлануда. Одан бөлек қалада 6 километр магистралдық жылу құбырлары қазір таңда жөндеу жұмыстарын жүргізілуде. Оған республикалық бюджеттен, ұлттық қордан 3,8 миллиард теңге қаржы бөлінді биылғы жылға. Ол қаражатқа біз 4,7 километрін ең тозығы жеткен, ең жаңағыдай ақау көп пайда болатын бөлігі 4,7 километр. Оны біз қазір таңда жөндеу жұмыстарын аяқтадық. Жөндеу жұмыстарын, бұл қайта құру жұмыстары толық алынып, мысалы айтатын болсақ, ол құбырлар 60-шы, 70-шы жылдары салынған. Осы уақытқа дейін жөндеу жұмыстарын көрмеген. Біз толық демонтаж жұмыстарын жасап, 4,7 километр жаңадан қазір таңда сұранысқа ие сапалы жылу құбырлары орнаттық. Оларды енді толық тексеру жұмыстарын қазір жүргізілуде. Опрессовка жұмыстары дейді ғой. Опрессовка жұмыстары аяқталғаннан кейін пайдалануға беріледі. Қалған 2 километр, 1,9 километр желі келесі жылы жаңағы жылу маусымы аяқталғаннан кейін ауыстыру жоспарлануда. Одан бөлек сол жобаның ішінде 4 насос станциясы дейді. Насос станцияларын қайта құру жұмыстары, яғни насостарды толық ауыстырып, жаңағы жоғары кернеулі насостар орнатуда. Ол жаңағыдай жылу беруді және қайта обратка деп айтады. Енді олай сөзбен айтқан, техникалық сөзбен айтқан, сол обратка жылу қысымын, жылуды тартуды күшейтеді. Яғни жылудың жаңағыдай жүйенің ішінде айналуы жақсарады. Жалпы солай.
Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, тағы біраз жылу құбыры келесі жылы ауыстыру үстінде деп. Ол биыл ауыспаған жылу құбырынан қыста мәселе шығуы мүмкін бе? Енді біз ең негізгі жерін ауыстырдық деп айттым. Шығады деген біз ойлаған жерлер. Қалғандары шықпайды деген ойдамыз. Енді шығатын болса, біз оны да тез арада шұғыл жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Және де одан бөлек біз қазіргі таңда 3 жоба әзірленуде, жобалық сметалық құжаттамалар. Олар қалған 14,5 километр магистралды жылу құбырларын ауыстыруға қазіргі таңда экспертизаға кірді. Осы қыркүйек айының соңына дейін экспертизасын алып, республикалық бюджетке ұсынамыз қаржыландыруға. Одан да бөлек тағы да 81 километр ішкі жылу құбырлары бар. Ішкі жылу құбырлары дегеніміз ол мынау үйге дейінгі жеткізуші жылу құбырлары. Бізде заңда жазылған, тұрғын үй қатынастары туралы заңында, бұл жерде жаңағыдай раздел границ дейді. Сол бірінші элеваторный пункт, сол элеваторный пунктқа дейінгі ішкі жылу жүйелері жүргізіледі. Бізде жалпы 180 километр жылу құбырлары бар болса, соның 81 шақырымын біз жоба дайындап ауыстыру жоспарлануда. Одан да бөлек тағы да үшінші жобамыз, ол ОРУ-ЗРУ дейді. Открытое распределительное устройство, закрытое распределительное устройство, ол подстанция, яғни іштегі бізде ТЭЦ-тің ішінде енді ол да тозығы жеткен, сол 50-ші жылдары құрылыс жүргізілген подстанция қазіргі таңда жұмыс атқаруда. Ол 3 киловаттық, қазір ешқай жерде пайдаланбайтын, даже жөндеуге келмейтін жабдықтары жоқ қазіргі таңда да. Сол подстанцияны біз 6 киловаттқа ауыстыру жоспарлануда. Қазіргі таңда современный деп айтады. Жалпы жылу бойынша біз жоспарымызды осы келесі жылы соңғы жоспарларды бастап, одан кейінгі 25-ші жылы аяқтап, 25-26 жылғы жылу маусымына, жылу беру маусымына біз жаңа құбырлармен, жаңа ТЭЦ-пен, жылу энергия орталығымен кіру жоспарланды. Енді көп қалмады. Осы уақытқа дейін енді жылу шындай айтқан кезде сапасыз болды. Өйткені тозығы жеткен. Қазір сол 25-26 жыл толық жөндеу жұмыстарын өткіземіз. 100% ауыстырылады. Жаңаланады деп отырсыз ғой. Енді жалпы жылу жүйесі, өзіңіз айтып отырған құбырлар ауыстырылмай тұрып, жол жөндеу де қиын, жалпы Кентау қаласы бұл көне қала, ескі қала болып саналады. Қазір кездегі Кентау қаласындағы жол жөндеу жұмысының деңгейі қандай? Қазіргі таңда жол жөндеу жұмысы деңгейі өте жақсы деп айтылам. Себебі 2019 жылдан бастап біз мемлекеттік жекешелік әріптестік жобасы аясында 150-ге жуық көшені жөндеу жұмыстарын жүргізуді бастағанбыз. Ішкі көше ғой, ішкі көшелер барлығы. Ішкі көшелер де бар, орталық көшелер де бар. Бізде жаңағыдай өзіміздің Кентау қаласының әкімдігінің қарасты көшелері. Негізгі көшелердің бәрі жөндеу жұмыстардан өткізілген. Ең алғашқыда, енді қазіргі таңда ең соңғы жаңағыдай стадияға жетудеміз. Биыл сол жоба аясында 19 көше аяқтау жоспарлануда. Осы қазан айының 20-сына дейін бізде графигіміз бар. Сол графикке сәйкес жұмыстар атқарылды. Айта кететін болсақ, былтыр мысалға 29 көше жөндеуден өткізілді. Оның ар жылы 22-ші жылы, 21-ші жылы мысалға 30-ға жуық көше жөндеу жұмыстарын жүргізді. Енді 25-ші жылға дейін біз толық 100% Кентау қаласының барлық ішкі көшелерін, тұйық көшелерін 100% жөндеу жұмыстарынан өткіземіз. Ал осы жыл соңына дейін жөндеу жұмысын көретін көшелердің тізімін халық қайдан көре алады? Өзінің көшесі тізімде бар ма, жоқ па? Бізде ол тізім бар. Қажет болатын болса, біз ол тізімді негізі бізде әлеуметтік желіде біз жариялағанбыз. Көктем айларында шатаспасам.
қазір тағы да жариялауға мүмкіншілік бар. Оны да жариялаймыз. Сонымен қатар тағы да айта кететін басты жол бөлігі, басты жаңалықтардың бірі, бізде Төле би көшесі бар Кентау қаласында. Ол Төле би көшесі Яссауи даңғылына келген кезде тоқтап қалады да, айналып Момышұлы көшесімен айналып, немесе Абай көшесімен айналып өтіп, Әл-Фараби көшесімен қайтып ары қарай жалғасып кетеді. Яғни көше ортасынан бөлініп тұрады. Сол биыл біз маусым айында жөндеу жұмыстарын бастап, толық Төле би көшесін бастан аяқ ашып, қазіргі таңда 95% жұмыстар аяқталды. Соңғы жаңағыдай светофор құру жұмыстары, бағдаршам құру жұмыстары жүргізілуде, және де жаңағыдай жол белгілерін орнатылуда. Жалпы асфальт төсеу жұмыстары 2 қабаттан тұратын асфальт төселіп, бізде бұл көшені не себепті біз қостық? Себебі Момышұлы көшесі, бұл жаңа орталық, бізде базар бар, сауда орындары бар. Сол сауда орындарының жанымен өтетін болғаннан кейін өте көп, ағымы көп автокөліктердің. Сол ағымды азайту мақсатында, кептелістер болдыртпау мақсатында бұл көшені ашуға біз шешім қабылдап, биыл толық осы қазан айының 10-на дейін толық қабылдаудан өткіземіз. Енді қойшымызда өзіңіз білесіз, жалпы жол жөндеу жұмысы жүргізілген кезде, үлкен жұмыс атқарып жатқан кезде сында айтылып жатады. Жолды қабылдаған кезде, жұмысты қабылдаған кезде мердігер мекемелердің жұмысына қандай да бір сын келіп жатыр ма? Жалпы жасалған жұмыс талапқа сай орындалып жатыр ма? Әлде қайта қайтарылып оларға қайта басынан жөндеу сияқты сондай жағдайлар болып тұра ма жиі? Енді ол сіз емес, міндетті түрде сын ескертпелер болады. Ол сын ескертпелерді біз міндетті түрде қайта қалпына келтіруге мердігер мекемені міндеттейміз. Ондай жалпы айтқан кезде жиі орын алмайды, бірақ орын алған жағдайда біз қалпына келтіреміз. Бізде ол мердігермен айтып өттім, 19-шы жылдан 25-ші жылға дейін неміз бар, келісім шартымыз бар. Одан кейін кепілдемесі бар өзінің. Әр жаңағыдай күрделі жөндеу болса 3 жыл, қайта құру болса 5 жыл, және орташа жөндеу, және ағымдағы жөндеу болатын болса 1 жыл өзінің жаңағыдай нормативке сәйкес міндеттемелері бар. Енді ол жұмыстарды біз кез келген кезде қалпына келтіргізе аламыз. Сонымен қатар бұл жол жөндеу жұмыстарын тек енді осы уақытқа дейін енді Кентау қаласы 54-ші жылдан бері қала ретінде қалыптасқан ғой. Сол 54-ші жылдан бері тұрғындар тұрып, енді 60-70-ші жылдар салынған үйлер бар. Осы уақытқа дейін асфальт көрмеген, тас жол болмағанды көшелер бар. Сол жолдардың барлығы толық қамтылуда осы бағдарлама аясында. Сол себепті тұрғындардан көптеген ризашылық та білдірілді. Көп жаңағыдай алғыс та алып жатырмыз. Өйткені жаңағыдай өздері келіп жаңағыдай рахметін айтып, ризашылығын білдіруде бізде. Енді көше демекші, жалпы әлеуметтік маңызы бар көшенің барлығы жарықтандырылған ба? Жарықтандыру мәселесін осы аясында айтып өтсеңіз. Жарықтандыру бойынша бізде қазір таңда 90% көшелер жарықтандырылған Кентау қаласы бойынша. Енді қалған 10% бізде тұйық көшелер, кішкентай жаңағыдай қаланың шетінде кішігірім көшелер болады ғой, 100 метрлік, 50 метрлік, 200 метрлік көшелер. Сол көшелерге біз сметалық құжаттамалар әзірлеп, бюджеттен қаржы бөлінді биыл. Енді ол жоба биыл 23-ші жыл басталса да, аяқталуы 24-ші жыл, өйткені ол жерде 81 көше қамтылған. Негізгі көшелерден бастаймыз. Үлкендігіне жаңағыдай адам санына, тұрғындар санына байланысты. Келесі жылы 24-ші жылдың осы күз айына дейін, 1-ші қыркүйекке дейін толық аяқтаймыз. Сонда біздің Кентау қаламыз 100% жарықтандырылады.
көшелер. Жалпы 24-25 жылға дейін біраз мәселе шешілетін сияқты, иә, Кентау қаласында. Жарықтандыруда, жолда, жылу энергиясы да. Енді газ да сол кезге Газ мәселесі жоспарланып отыр ма? Газ мәселесі қазіргі таңда Түркістан облысында жалпы газ жақсы қолға алынған ғой, газдың жұмысы. Газ беру, газ құрылыс жұмыстары жақсы қолға алынған. Енді мен жалпы тарихын айтатын болсам, газдандыру жүйесін. Кентау қаласында 2022 жылға дейін газ болмаған. Газ келмеген, мүлдем. Сол себепті 2015-17 жылдар аралығында Агресит автоматтандырылған газ тарату станциясы құрылысын жүргізді. Мердігер мекеме газ тарату станциясын жүргізіп болғаннан кейін 2017-19 жылдар аралығында Кентау қаласын 3 этапқа бөліп, 3 кезеңге бөліп газдандыру жұмыстары жүргізілді. Олар бірінші кезең орталық деп айтамыз, жалпы негізгі көп қабат тұрғын үйлер шоғырланған жер. Екінші кезең бізде кварталдар бар. Сол кварталдарды қамтылады. Шұғыла мөлтек ауданына дейін Уәлиханова көшесінен бастап. Үшінші кезең бізде Қонаев көшесінен ары қарай Ескі қала жаққа қарай, Шанхай, Шахстрой дейді, сол жаққа қарай қамтылған. Бүгінгі таңда 22-ші жылы, мен айтып өткендей, 22-ші жылы біз газ қостық қалаға. 22-ші жылдың сәуір айында, 8-ші сәуір қателеспесем, бірінші үйге газ берілді. Ол кездегі облыс әкімі Өмірзақ Естайұлы Шөкеев келіп, өзі арнайы үлкен қалаға газ берілді деген қуанышты жағдаймен газ қосты ол үйде. Содан кейін енді бір жылдан аса уақытта бүгінгі таңда 35% тұрғындар газбен қамтылуда. Газбен қамтылуда болғанда газ жүйесіне қосылды қазіргі таңда. Жалпы 80% тұрғындар қазіргі таңда газ алуға мүмкіншілігі бар. Ал қалған 20% біз жаңа 3 кезең дедім, соның екінші кезеңі біз қазір соңғы құрылыс жұмыстарын аяқталуда. Құрылыс жұмыстары осы қазан айының бірінші 10 күндігінде аяқтап, одан кейін сығымдау жұмыстарын жүргізіп, Қазтрансгаз акционерлік қоғамының Түркістан облысы бойынша өндірістік филиалына тапсырамыз. Тапсырып болғаннан кейін оған да газ беріледі. Сонда қазан айының соңына дейін жалпы Кентау қаласы 100% газбен қамтылады. Биыл қазан айының соңына дейін. Алайда енді мен айттым, 35% қазіргі таңда газ алуда. Бұл жерде бірнеше факторлар бар, бірнеше себептер бар. Ол бірінші кезекте біз үйін есігінің алдына дейін ШРП қойып кетеміз. Ары қарай ШРП-дан өзінің үйіне дейін тартып алу жұмыстары, одан кейін қазандықтарын ауыстыру, ішкі жүйесін ретке келтіру, сол талапқа сәйкес келтіру жұмыстары, оған жоба жасалу керек деген сияқты. Жалпы әжептәуір қаржы кетіп қалады. Бұл жеке сектор туралы айтып жатырмын. Сол қаражат жаңағыдай шамалы, шамамен айтсам, бір 300-400 мыңдай қаржы кетеді бір жеке тұрғын үйге газ қосуға. Бұл орташасы. Ал көп қабат тұрғын үйлерге ол жерде тек тамақ дайындауға шамамен бір үйге 100 мыңның шамасында қаржы кетеді. Оның барлығын жеке компаниялар жасайды. Ол жаңағыдай мемлекет тарапынан жүргізілмейді, өйткені әркімнің ол өзінің жеке мүлкі, ал жеке мүлікке мемлекеттен қаржы бөлінбейді. Соңында осы жерде айтып өткен дұрыс деп ойлаймын. Оны жеке компаниялармен келісімшартқа тұрғанда да тексерілген, жауапкершілігі бар компаниялармен келісімшартқа тұру керек. Себебі қазіргі таңда біраз алаяқтық фактілерді анықталуда. Жаңағыдай газ қосып береміз, қаражатын 50%-ын қазір бізге беріңіздер деп алдын ала ақшасын алып алып, келісім шартқа тұрып, жоқ болып кететін фактілер орын алуда. Енді көп емес, бірақ болады, олсыз емес. Біз ол фактілердің барлығын естіген заматта біздің полиция органдары бар, полицияға хабарлаймыз. Полиция енді қолынан келгенше ол азаматтарды әшкерлеуде. Сол себепті мен тұрғындарға айтарым,
жауапты мекемелермен келісімшарт түзіңіздер, тексерілген мекемелермен. Ол енді біз как мемлекеттік орган ретінде айта алмаймыз, мынау мекемелер деп. Бірақ енді сіздер бір-біріңізден, туысқандарыңыз бар, көршілеріңіз бар, басқа тұрғындар бар, солармен ақылдасып, сөйтіп келісімшартқа тұрған жөн деп ойлаймын. Ауыз суда жағдайы қалай? Ауыз су жағдайы Кентау қаласы толық 100% ауыз сумен қамтылған. Кентау қаласына қарасты бізде 4 ауыл бар: Қарнақ, Хантағы, Байылдыр, Ашсай ауылдары бар. Барлығы толық 24 сағат ауыз сумен қамтылған. Енді бұл жерде бізде мәселе бар. Енді Кентау қаласының тұрғындары бұл сұхбатты көріп отырса, өздері де білер. Ауыз су желілері көп жарылу орын алуда соңғы жылдары. Себебі бізде ескі жүйеміз болған. Ескі жүйе тозығы жеткеннен кейін 2008 жылдан 18 жылға дейін ауыз су жүйелері қайта құру жұмыстары жүргізілген. Алайда енді көптеген факторларға байланысты бізде жаңағы ауыз су жүйелерінің жарылу көбеюде. Күннен күнге көбеюде. Оны бізде Ашсай су мекемесі бар. Сол мекеме дер кезінде ретке келтіріп, оны артынша асфальт қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде. Жалпы тұрғындар 100% ауыз сумен қамтылған. Ауыз суда мәселе бар ма қазір? Дәл қазір бізде Шұғыла мөлтек ауданында осы уақытқа дейін мәселе болған. Сапасында мәселеміз жоқ. Бізде Шұғыла мөлтек ауданында қандай мәселе болған? 2018 жылы құрылыс жұмыстары жүргізілген. Ауыз су желісінің Шұғыла мөлтек ауданына дейін жеткізуші құбырдың. Ол құбырда сапасыз жүргізілуінен көп жарылу орын алған. Сол себепті тұрғындар сапалы ауыз сумен қамтылған жоқ. Особенно жаңағыдай шілде айларында, тамыз айларында сондай мәселелер туындаған. Енді биыл да болды, бірақ біз мердігер мекемемен жаңағыдай келісе отырып, келісім жүргізіп, басқа ауыз су құбырын, жаңадан ауыз су құбыры қазір таңда тартылуда. Ол ауыз су құбыры 5,5 километрді құрайды, 200 диаметрлік трубамен. Мердігер өз есебінен жүргізуде ол желіні. Бүгінгі таңда 95% аяқталды жұмыстар. Енді соңғы жұмыстары қалды. Ол да тамыз айының ортасына дейін толық ауыз сумен қамтылады. Шұғыла мөлтек ауданы сапалы ауыз сумен қамтылады. Тамаша. Енді көбінесе мына жаңадан салынған үйлердің құрылыс сапасына да тұрғындардың, қоныстанған адамдардың көңілі толмай жатады. Кентау қаласы ескі қала деп айтып отырмыз сұхбаттың басынан бері. Кентау қаласында жаңа құрылыс салу деңгейі қарқынына көңіліңіз тола ма? Және олардың сапасы жайлы да айтып өтсеңіз. Бізде Кентау қаласында енді көп қабатты тұрғын үй құрылысы соңғы 10 үй 2020 жылы құрылыс жұмыстары аяқталды желтоқсан айында. 2021 жылы біз оны тұрғындарға тараттық тамыз айында. Содан кейін енді ақаулар орын алды. Алайда мердігерлердің 5 жылдық жаңағыдай кепілдемесі бар. Кепілдік мерзімі бар. Сол кепілдік мерзімінің аясында әр тұрғынның жеке ішкі жөндеу жұмыстары болсын, сыртқы жөндеу жұмыстары болсын, қалпына келтірілуде. Бізге түскен жаңағыдай арыз шағымға байланысты біз мердігерге жібереміз. Мердігер өз тарапынан, өз қаражат есебінен оның барын қалпына келтіруде. Қанша үй салынды жыл басынан бері? Қанша үй берілді адамдарға? Жоқ, қазіргі соңғы жылдары үй салынған жоқ. Көп қабатты тұрғын үй. Ол да үлкен мәселе. Енді біз қазір осы қыркүйек айында бір несиелік үй, кредитное жилье деп айтады, несиелік үйдің құрылысын бастаудамыз. Конкурстық жұмыстардың бары аяқталып, келісімшарт түзіліп, қазір таңда мердігер жаңа өз орнына анықталып, жаңағыдай жұмыстарды бастауда. Енді ол үй келесі жылы бітеді. Содан кейін біз тұрғындардың ондай үйге көзқарасы қандай екенін, қажеттілігі қандай екенін, сол бір үй салып көріп, содан кейін біз көрмекшіміз. Егер сұраныс көп болатын болса,
бізде 15 үйдің құрылысына жобалық сметалық құжаттамалар дайын. Республикалық бюджеттен жаңа кредиттік үйге қаржы бөліну жоспарлануда. Егер бұл үйдің жаңағы сатылу деңгейі, өту деңгейі жақсы болатын болса, біз 15 үйдің барлығына қаржы сұраймыз. Бұған дейін демек көпқабатты үйлерге сұраныс болмаған ғой, иә? Бұған дейін несиелік көпқабатты тұрғын үй салынбаған Кентауда. Бұл уақытқа дейін әлеуметтік тұрғын үйлер салынған. Өзіңіздеріңізге белгілі болар, әлеуметтік тұрғын үйдің құрылысы қазіргі таңда жүргізіліп жатқан жоқ. Сол 2020 жылдары соңғы үйлер салынды, одан кейін бүгінгі күнге дейін бірде-бір әлеуметтік үй салынған жоқ. Сол себепті қазір енді жаңа жүйеге көшудеміз. Сол жүйені қазір қарастырып жатырмыз. Қаншалықты жұмыс жүреді бұл бойынша. Түсінікті. Енді үйдің құрылысы салынбаса да мектеп салынып жатқан шығар, иә? Жайлы мектеп жобасы бар, жаңағы президенттің тапсырмасы аясында. Кентау қаласында білім ошағы жеткілікті ма? 3 ауысымды мектеп мәселесі бар ма? Бүгінгі таңда 3 ауысымды мектеп бізде жоқ. Алайда 3 ауысымға жақындап қалған мектептер бар. Ол жаңағыдай 14-ші мектеп бар бізде, одан кейін 22-ші мектеп бар, сонымен қатар 19-ші мектеп бар қаланың сыртында, шетінде. Сол себепті біз 1200 орындық 2 жайлы мектеп құрылысына тапсырыс бердік. Ол жайлы мектеп жобасы республикалық бюджеттен самұрық қазына қорының есебінен соғылады. Сол 2 мектептің құрылысына біз жерін анықтап, біреуі жаңа айтқандай 14-ші мектеп толуға жақын деп айттым ғой, толуға жақын, ол толып, енді 3 ауысымға өтуге жақын. Сол мектептің жанынан Қаратау мөлтек ауданы бар. Қаратау мөлтек ауданынан соғымыз, және айтып өткен жаңа 10 көпқабатты тұрғын үй соғылды дедік қой. Сол себепті бұл мектеп толып асып баратыр балалар саны. Сол үшін біз жаңа сол 10 көпқабатты тұрғын үйдің жанынан Қаратау мөлтек ауданынан жерін анықтап, инженерлік инфрақұрылым жүйелеріне жобалық сметалық құжаттама әзірлеп, қазіргі таңда барлық жұмыстар дайын. Бір мектеп Қаратау мөлтек ауданы, екінші мектеп жаңа айтып өткенімдей жаңа бізде аудан, мөлтек аудан, Шұғыла мөлтек ауданы бар. Сол Шұғыла мөлтек ауданында 1200 орынға тағы да бір жайлы мектеп құрылысы жоспарланды. Енді құрылыс жұмыстары келесі жылы басталып, 25-ші жылы аяқталады деп күтілуде. Ал мектепте балалардың қауіпсіздігі де басты назарда. Видеокамерамен қамтылған ба барлығы? Әрине, балалардың қауіпсіздігі басты назарда. Жалпы барлық мектептер бізде бейнебақылау камераларымен қамтылған. Бүгінгі таңда ең басты сол жаңағыдай қамтылған бейнебақылау камераларын облыстық бюджеттен биыл қосымша қаражат бөлінді, жөндеу жұмыстарына, көбейту жұмыстарына толық қамтылған деп айтыламын. Бала демекші, Кентаудағы тағда бір мәселенің бірі, өзекті мәселенің бірі деп айтуға болады шығар, ол балалар алаңшасы, көбі ескі білімше. Осы мәселе қалай кезең-кезеңмен шешіле ма? Балалар алаңшасы да маңызды ғой. Өте маңызды, өте үлкен сұрақ. Бұл қазіргі таңда бізге келіп түскен арыз шағымдардың 60-70% осыған байланысты. Балалар ойын алаңшасын, жаңағыдай кіреберіс жолдары әр үйдің. Енді жаңа айтып өткендей, Кентау қаласы 54-ші жылы құрылған, 54-ші жылмен 80-ші жылға дейін көп қабатты тұрғын үйлер соғылған, көптеген. Сол көп қабатты тұрғын үйлер сол соғылған кездегі алаңшалармен, сол соғылған кездегі жолдармен сол күйі әлі тұр, жөндеу жұмыстарын көрмеген. Біз жалпы Кентау қаласында 60-қа жуық двор бар, аула. Сол аулалардың осы уақытқа дейін 7 ауласына жөндеу жұмыстары жүргізілді. Біз биыл 4 ауланы, 3 ауланы және бізде питомник аумағы бар, ол жерде жеке сектор айналасы, 52-ші квартал, Бала-Бүргем көшесінің айналасы, сол тұрғындардың сұранысына сәйкес 4 ойын алаңшасын
салынуда. Және де осындай жаңа сұраныстар көп болуына байланысты біз 33 көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларына күрделі жөндеу жұмыстарына, абаттандыру жұмыстарына жобалық сметалық құжаттамалар әзірлеп, оның енді қаржылық салмағы үлкен болуына байланысты 5 миллиардқа жуық қаржыға біз бюджеттік өтінім ұсындық облыстық бюджетке. Облыстық бюджеттен облыстық жаңағыдай энергетика, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасынан республикалық бюджетке қаржыландыруға ұсыныс енгіздік. Енді қаржы бөлінген жағдайда біз бұл мәселені толық көлемде шешеміз деп ойлаймын. Балалар алаңшасына жалпы жергілікті кәсіпкерлерді тарту, ол кісілердің демеушілігімен жасалған сондай бір жағдайлар бар ма? Әрине бар. Бізде Қарнақ ауылында демеушілер есебінен бір ойын алаңшасы соғылды. Сонымен қатар бізде қалада Тоқтаров көшесінің бойындағы тұрғын үйлердің бірінің алдында жаңағыдай ойын алаңшасы соғылды. Ол да демеушілер есебінен. Жалпы бар, ондай үрдіс бар. Бар ғой, иә? Енді бұл мәселе қашан шешіледі толыққанды? Толыққанды бізге қаржы бөлінген жағдайда толық шешім табады деп ойлаймыз. Жалпы барлық сол қаржыға байланысты. Қаржыға келіп тіреліп тұр дейсіз ғой, мәселенің шешімі? Біздің Кентау қаласының бюджеті жалпы бұндай нагрузканы көтере алмайды. Себебі төмен. Қосымша қаржы бөліну керек, иә? Қосымша қаржы бізге қажет. Түсінікті. Президент тапсырмасының тағы бірі бұл бұқаралық спортты дамыту. Балалардың жаңағы бос уақытын тиімді пайдалану, балаларды спортқа баулу. Бұл жағынан Кентау қаласында балалардың жаттығатын орны жеткілікті ма? Бұлған да жаңағы демеушілерді тарту болған шығар. Бұл да өте күрделі сұрақтардың бірі. Бізде енді қалада спорт мектептері бар, әрине бұрыннан келе жатқан, бірақ жөндеу жұмыстарын қажет ететін жаңағыдай алаңдар бар, стадион дейміз ғой. Және де жаңа спорт кешендерінің құрылысына біз өзіміздің тарапымыздан жобалық сметалық құжаттамалар әзірленуде. Динамо стадион бар, бізде ескі бұрыннан келе жатқан стадионды біз қайта құруға, күрделі жөндеуге жобалық сметалық құжаттамалар әзірледік. Оны да қазіргі таңда біз республикалық бюджетке ұсынылуда, қаржыландырылуы. Одан бөлек ФОК құрылысына біз қазір жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Осы қыркүйек айының соңы, қазан айының басында экспертизадан шығады, сараптамадан шыққаннан кейін оны қаржыландыруға ұсынамыз. Сол екі спорт кешенінің құрылысын жүргізсек, ол да үлкен жұмыс болады. Ол жаңағыдай біраз балдарды сол спортқа баулумен айналысамыз деген ойдамыз. Енді Динамо стадионында жалпы бұқаралық спорттардың бірі, ең танымал футбол спорт түрінен, ал мынау ФОК-тың құрылысынан кейін ол жерде жаңа неше түрлі залдар болады, бокс, күрес және басқа да спорт түрлерінен жаңағыдай шұғылданатын болып балалар. Дегенмен қазір бар ғой, иә? Жұмыс істеп жатқан спорт мектептері бар. Бірақ ол жеткіліксіз болып жатыр, ол жеткіліксіз. Өйткені енді барлығымызге белгілі, соңғы жылдарда, соңғы енді 20 жылда деп айтсақ болады, балалар саны өсуде, туу көрсеткіштері өсуде балалардың. Сол балалар қазір таңда өсіп қалып, сол жаңа спорт үйірмелеріне сұраныс көбеюде. Түсінікті. Оқушылар сарайы бар ма? Оқушылар сарайы бізде Кентау қаласында бар. Алайда енді ондай үлкен ауқымды жұмыс істеп тұрған жоқ қазір таңда. Мәдениет үйі бар бізде. Үлкен мәдениет үйі бар. Шәмші Қалдаяқов атындағы ол мәдениет үйінде барлық біздің жаңағыдай іс-шаралар, мәдени іс-шаралар болады, барлық жаңағыдай концерттік бағдарламалар, барлық сол жаңағы мәдениет үйінде жүргізіледі, өткізіледі. Тамаша. Енді Қуаныш мырза, тағы да бір көп халықтың жаңағы сұранысын арттыратын десек болатын шығар, бұл медициналық пункттер, медициналық ұйым көп жерде жаңағы көбінесе аудан, ауылды жерлерде жеткіліксіз болып жатады. Бірақ енді Кентау қала ғой.
Кентаудағы жағдайды түсіндіріп өтіңізші. Медициналық жағынан мәселе бар ма, бар болса қандай мәселелер, оның шешімі қалай болып жатыр? Енді Қамтып өтсеңіз. мен ойлаймын, жаңа медициналық пункттермен қамтылуы біздің Кентау қаласында аса үлкен проблема жоқ, өйткені барлық ауылдар қамтылған, қала толық үлкен, өзіміздің емхана бар, үлкен аурухана бар. Ол жаңағыдай облыстық деңгейде жұмыс істейтін бұл бюджеттік мекемелер. Одан бөлек бізде жеке кәсіпкерлердің жаңағыдай емханалары бар. Өте жақсы, жекеменшік, олар өте жақсы дамыған. Олардың барлығының да деңгейі жоғары деп ойлаймын. Жалпы айтқанда. Облыста көбінесе жедел жәрдемнен мәселе болып жатыр. Жедел жәрдем пункті бар бізде өзімізде. Жедел жәрдем пунктінде бізде техника жеткілікті. Ол жағынан бізде проблема жоқ. Түсінікті. Оңтүстік өңірі бұл туристерді көп шоғырланатын өңірлердің бірі. Кентау қаласының өзіне қарасты туристік мекендері бар, иә? Биыл қанша турист келіп жатыр? Жалпы туризмді дамытуға Кентаудың қосып жатқан үлесі қандай? Енді жалпы айтқанда Түркістан облыс орталығы, Түркістанға келетін туристер жалпы жаңа Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар, одан бөлек Жібек жолы кешені бар, басқа да жаңа нелерге келеді, орындарға. Ал бізге, өзімізге айналамызда сол өзіміздің ішкі туризм дейді ғой, облыста ішкі туризм есебінен айналадағы аудандар және Түркістан қаласының тұрғындары барлығы дерлік біздің жаңа Кентаудың жанында, Қаратаудың түбінде, баурайында орналасқан Хантағы ауылы бар, Хантағы өзені бар, Қаратаудың өз бойында жақсы дамыған жаңағыдай кешендер бар. Сол біздің Хантағы өз қорық, Хантағы қорығы дейді, Қаратау қорығы. Сол Қаратау қорығына көп келеді туристер. Енді өтірік алдамаймын, жаз мезгілдерінде сенбі, жексенбі күндері шамамен бір 1000-ға жуық адам келеді осы Хантағының айналасына. Сонымен қатар бізде 1000 жылдық ағаш бар, 1000 жылдық тұт ағашы дейді, Қарнақ ауылында орналасқан. Ол да бір туристік кешендердің бірі. Одан бөлек өзіміздің сол айналадағы ауылдардың барлығы, дерлік сол Байылдар ауылы болсын, Қарнақ ауылы болсын, Хантағы, Ашсай ауылы болсын, барлығы сол таудың етегінде орналасуына байланысты ішкі туризм жақсы дамыған, ішкі туристер көп келеді бізге. Туристерге жағдай жасалған ғой, иә? Туристерге енді барынша жағдай жасалған. Ол бойынша енді айта кететін болсақ, Кентау қаласына енді қазір мен басқа мәселеге көшіп кетемін, бірақ ол тікелей осы туризм саласына қатысы бар. Жер саласы бізде жайылым жер саласы. Жайылым жер бізде тек Қарнақ ауылында ғана қамтылған жайылым жермен. Себебі Кентау қаласы кезінде промышленный город дейді ғой, кәсіпорындар көп болған, сол себепті завод, фабрикалар көп болған, сол себепті жайылым жерді қажет етпеген. Тұрғындардың барлығы, айналамызда ауылдарында тұрғындары барлығы осы завод, фабрикаларда жұмыс жасаған. Сол себепті яғни мал шаруашылығымен айналыспаған. Осы соңғы жылдары, осы егемендік алғалы бері, осы 2000 жылдан бері қарай жайылым жер мәселесі өте көп көтерілуде. Осыған байланысты біз жанымызда көршілес Сауран ауданынан 75 мың гектар жер Кентау қаласына өткізуге қазіргі таңда барлық жұмыстар атқарылып, үкімет қаулысы шығып, өзіміздің облыстық мәслихаттың шешімі шығып, жалпы жұмыстар 90%-ға аяқталды деп айтуға болады. 75 мың гектар жер Кентау қаласына қосылды. Сол 75 мың гектардың ішінде жайылыммен қамтылуы, тұрғындардың жаңа 3 ауыл жайылыммен қамтылмаған деп айттым ғой. 3 ауыл толық жайылыммен қамтылады, ортақ жайылым болсын, басқасы болсын. Сонымен қатар жаңағы туристік кешендердің барлығы Сауран ауданының территориясында болған. Қазір олардың бары біздің өзіміздің Кентау қаласына өтті. Енді біз бұдан былай
инвесторлар тартып, сол жеке инвесторлардың есебінен барлық туризмге жағдайлар жасауға мүмкіншілік бар. Көздеп отырсыздар, Көздеп отырмыз, мүмкіншілік бар оған. Біз қазір соңғы жұмыстарды аяқтап болғаннан кейін, одан уже келесі жұмыс бізді жаңағы ішкі туризмді дамыту мүмкіндік болған жағдайда сырттан да туристер тартуға мүмкіншілік бар. Бар мүмкіншілік. Инвестор деп қалдыңыз, Кентау қаласының инвестиция тарту жоспары қандай болды жыл басынан бері? Және жоспарды қаншалықты деңгейде орындадыңыздар? Бүгін таңда жоспар енді 8 айдың қорытындысымен деп айтайық, өйткені 9 ай біткен жоқ. 8 айдың қорытындысымен бізде 12 миллиард теңге инвестиция тартылды. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 113%-ті құрады, яғни 13%-ға өсіммен артығымен шықты. Енді жыл соңына дейін 40 миллиардтан аса инвестиция тарту жоспарлануда. Ол межеге де ала жазса жетеміз. Бізде енді көптеген бұрында совет үкіметінің кезінде, совет одағының кезінде үлкен Кентау байыту фабрикасы, одан кейін Кентау трансформатор заводы, Кентау экскаватор заводы деген сияқты үлкен фабрикалар, заводтар болған. Қазір таңда олардың тек трансформатор завод қана жұмыс жасап жатыр, қалғандан бәрі тоқтаған. Енді бұл мәселе өте күрделі болуына байланысты біз көптеген жұмыстар атқардық. Қазір Кентау байыту фабрикасына инвесторлар келді. Инвесторлар өз қаражаттары есебінен құрылғыларды жаңартып, заманауи құрылғылар құрып, фабриканы қайта іске қосамыз деген ой бар. Ол фабриканы іске қосқан жағдайда 2000-ға жуық тұрғын жұмыспен қамтылады ол фабрикада. Және де Кентауды бұрынғы енді кәсіпорын қалаға жеткіземіз деген, кәсіпкерлік дамыған қалаға, промышленный город, сол деңгейге қайтып жеткіземіз деген ойымыз бар. Одан бөлек Металлинвест компаниясы бізде барит өндірісін, зауытын, құрылыс жұмыстарын қазір таңда бастады. Жаңа завод, ол қосылады іске. Сол инвесторлармен жұмыс жасалып жатыр енді осындай. Бізге келген сұрақтардың бірі бұл бағаналардың ауыстырылуы. Ескі бағаналар көп па Кентау қаласында? Кентау қаласында, жаңа өзіміз бағдарламаның басында айтып өткендей, Кентау қаласы ескі қала, көне қала. Бағаналар сол 50-60 жылы құрылған ағаш бағаналар. Енді біреу қисайып жатса, біреу шіріп, енді ауыстыруды қажет етілуде. Енді бұл бағаналар, электр желілері, подстанциялар барлығы оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің меншігінде, теңгерімінде сол кісілердің. Ол мекеме өздерінің инвестициялық жобасы бар. Сол инвестициялық жобасы аясында жылда жаңағыдай бірнеше көшені, бірнеше подстанцияны жаңарту жұмыстарын жүргізуде. Енді былтыр 22 жылы бізде қасымызда Қарнақ ауылының біршама жұмыстарын атқарған болса, биыл 23 жылы өзіміздің Кентау қаласында біраз жұмыстар атқару жоспарлануда. Егер қажет болатын болса, оны да біз әлеуметтік желіге салуға мүмкіндігіміз бар. Қай көшелер, қай подстанциялар ауыстырылады. Енді инвестициялық жобаға сәйкес 26-27 жылдары толық жаңартылады деген біз сондай жоспар бар. Жаңа айтып отырсыз, өзіңіз жаңағы заводтар іске қосылатын болса, 2000-ға жуық адам жұмыспен қамтылады. Жұмыссыздық деңгейі жоғары ма Кентауда? Биыл қанша адамды жұмыспен қамтыдыңыздар? 8 айдың қорытындысымен. Енді біз 8 айдың қорытындысымен 3234 адам жұмыспен қамтылды биылдыққа. Бұл жерде уақытша жұмыс орындары бар, одан кейін постоянный рабочий место дейді, орысша айтқанда. Тұрақты жұмыс орындарымен қамтылды тұрғындар. Бұл жұмыстар әлде де жалғасады. Бұл жылдағы жүргізіліп жатқан жұмыстар. Алайда өзіңіз айтыватсыз, жұмыссыздық деңгейі, жұмыссыздық деңгейі бар, бірақ біз завод фабрикаларды қосатын болсақ, біраз тұрғындар жұмыспен қамтылады.
Атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылар көбінесе азайып жатыр, көптеген жерлерде. Олардың да жаңағы жұмыспен қамтылуына байланысты, өз кәсібін ашуына байланысты, кәсіпкерлік саласындағы жетістіктерді айтып өтіңізші. Енді қазіргі таңда көптеген мемлекет тарапынан көптеген көмек көрсетіліп жатыр ғой. Осы кәсіпкерлікпен айналысам дегенге, кіші кәсіпкерлікпен айналысам дегенге. Оның бірі қазір біздің облысымызда қарқынды дамып келе жатқан ауыл аманаты бағдарламасы. Ол ауыл аманаты бағдарламасында бізге қарасты 4 ауыл бар, 4 ауылда қамтылған. Осы ауылдарда өзі 6 бағыты бар. Ол жерде мал шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы, кәсіпкерлік өзін жаңағы ашу бар, балық шаруашылығы, құс шаруашылығы, сондай сияқты біраз 6 бағыты бар. Осы бағыттарға сәйкес несие беріледі. Ол несие өте төмен пайызбен, 2% беріледі. Оған қызығушылық білдіріп жатқан тұрғындарды көп. Қазіргі таңда алған, қателеспесем, қазіргі таңда 54 азамат сондай жеңілдікпен несие алды. Одан да бөлек жаңағы жастарды кәсіпкерлік дамытуға арналған бағдарламалар бар. Ол да жаңағы төмен пайыз несиемен беріледі. Сол несиенің пайдаланып кәсіпкерлік дамуда Кентау қаласында. Жастарға несие беру керек деп айтасыз. Жастардың Кентау қаласында жұмыста қалып кету деңгейіне көңіліңіз тола ма? Енді шындығын айтатын болсақ, жастар көбінесе үлкен қалаға кетеді мысалы. Бізде енді шет елде сол Корея мемлекетінде жұмыс істейтін жастар да көп. Одан кейін вахталық жұмыстар да жаңағы сол батыс өңірлерде жұмыс істейтін жұмысшылар да. Одан бөлек бізде енді өзіміз металлургтер қаласы дейді ғой. Металлургиямен айналысатын болғандықтан қазір таңда мысалы металлургия дамыған сол орталық Қазақстанда, Ресей мемлекетінде сол металлургияда жұмыс істейтін тұрғындар да бар. Алайда енді өзімізде де өзін-өзі жұмыспен қамту самозанятый деп айтылады ғой. Сондай ол деңгейде жақсы дамыған, несие беріліп жатыр, жаңағыдай көмектер беріліп жатыр. Өзіңіз айтпақшы, жаңағы әлеуметтік көмек алушылар тізімін барынша біз азайтуға тырысып жатырмыз. Енді ол қалай азайтылады? Ол жаңағы жұмыспен қамтумен азайтылады. Өздерінің табыс деңгейін өсуімен солай азайтуға тырысуда. Әркіміздің кәсібін ашумен мүмкін сондай шығар, грантты алу арқылы. Бізге берген уақыт тәміресіне жеткен екен. Соңғы сұрағым, енді Кентау қаласы көне қала, ескі қала деп айтып жатырмыз. Кентаудың дамуы үшін жоспар да бекітілген шығар. Бірақ қаланың тарихи келбетін сақтап қалу бұл басты назарда шығар, Әрине. Себебі өзіңіз айтып отырған хан тағына ғана емес, Кентау қаласының өзін көргісі келетін адамдар баршылық. Бұл бағытта қандай тапсырма бар? Бізде өзіңіз айтқандай бас жоспар желтоқсан айында, былтыр 22 жылдың желтоқсан айында бекітілді. Соңғы бас жоспарымыз. Ол бас жоспарға сәйкес Кентау қаласы 40 жылға шейін даму үлгісі көрсетілген ол жерде. Енді басты назарда айтасыз, өзіңіздің тарихи келбеті. Кентау қаласы кеншілер қаласы болғаннан кейін тарихи келбеті ол сол кеншілермен байланысты, сол жаңағы завод фабрикалармен байланысты. Сол завод фабрикаларды біз іске қосатын болсақ, олардың барлығын жаңағыдай дамытатын болсақ, тарихты жандандыруға да болады. Және де сол бұрынғы кезеңге, бұрынғыдай келбетке жеткізуге де болады. Рахмет сізге. Жақсы, сіздерге рахмет. Егер менің тарапынан қойылмаған сұрақ болса, мен мына ақпаратты көрерменге айтуым керек, халық білу керек дейтін өзіңіздің айтарыңыз болса, мархабат. Жалпы барлық сала қамтылды деп ойлаймын. Қосымша айта кетерім, тұрғындар тарапынан енді қазір таңда үлкен мәселелердің бірі қоқыс мәселесі. Қоқыс мәселесі. Біз қоқысқа тоқталмаппыз ғой, дұрыс айтасыз. Мен сол қоқысқа өзім тоқталып өткім келіп жатыр. Тұрғындарға бір үндеу тастағым келіп жатыр. Тұрғындардан бір сұранысым бар еді. Бізде Кентау қаласында қоқыс шығару мәселесі бір кездерде
ақсаған болатын. Қазір таңда барлығы дұрыс, уақытылы шығарылуда. Көп қабатты тұрғын үйлерден күніне бір рет, жеке тұрғын үйлерден аптасына бір рет нормаға сәйкес, экология кодексіне сәйкес алынуда. Енді тұрғындардан сұранатыным, өздерінің әрқайсының графигі бар. Жеке сектордың аптасына бір рет, мысалы, біреуің дүйсенбі болса, біреуің бейсенбіде және жұмада деген сияқты сол графикке сәйкес шығарса қоқыстарын көшеге. Өйткені алдын ала шығарып қоятын болса, ол жерде иттер бар, мал бар, басқа бар, ол шашылады біріншіден. Екіншіден, көп қабатты тұрғын үйлердің алдындағы мусор контейнерлері бар. Сол мусор контейнерлеріне тұрмыстық қалдыққа жатпайтын көптеген заттар шығаруда тұрғындар. Енді ол да құрылыс қалдықтарын шығаратын шығар. Құрылыс қалдықтары бар ол жерде. Ол жерде мебель шығаратындар, жиһаздар шығаратындар бар. Одан бөлек санитарлық гигиеналық заттар, нелер, раковина, унитаз дейді. Вот сондай заттарды шығаратын тұрғындар да бар. Тұрғындардан сұранарым, ол заттарды негізі мусор шығарушы мекеме алуға тиісті емес. Өйткені ол олардың жаңағы несіне жатпайды, жұмыстарына жатпайды. Сол себепті ол қоқыстар қалады. Ол жерде біз енді барынша өзіміз әкімдік тарапынан жинаудамыз. Алайда тұрғындардың өздерінің жаңағы құрылыс қалдықтары болса да шығаратын болса, бізде өзіміз полигон бар, Кентаудың сыртында, қаланың шетінде. Сол полигонға апарса осындай қоқыстарды. Сонымен қатар қаланың шеткі бөліктеріне кейбір тұрғындар полигонға жетпестен, енді Кентау қаласын білетін болса, тұрғындар Қонаев көшесінің аяғында, Қаратау мөлтек ауданында, шын айтқан кезде стихийный қоқыс полигон пайда болған. Қазір біз оны тазалаудамыз. Ол жерде қарасаңыздар, ар жағында бір 2 километр жерде қоқыс полигоны тұр. Соған тұрғындар шығаруға ерінетін ма, енді басқа жағдайлар болатынын білмеймін. Сол жерге апарып төгеді. Сол жұмыстар, сол мәселені тоқтатса деген ойым бар. Жаңағы қаланың сыртына барып төге салмай, оның жаңағы қоқыс полигонына арнайы орын бар. Ол жерде арнайы бекітілген тариф бар. Сол тарифке сәйкес қаржысын төлейді. Полигонды ұстаушылар бар. Сол полигон ұстаушылар өздері қабылдап алып, ары қарай сұрыптауға, не болмаса көмуге жаратады. Осындай енді сұранысым бар Кентау қаласының тұрғындарынан. Қоқыс мәселесі енді бұл өтінетін шығарсыз, өтінішім. Бұл енді өте күрделі мәселе, бұл енді республикалық деңгейде өте күрделі мәселе. Алайда Кентау қаласының бұрыннан айтады ғой, жаңағыдай тұрғындардың сана сезімі, енді тұрғындардың өздерінің айтуы бойынша сана сезімі өте қатты дамыған, жақсы дамыған. Енді сол мәселе бойынша тұрғындардан сұранарым, өтінерім, қоқыс мәселесіне бір көңіл аударсаңыздар өздеріңіз. Рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге. Жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік тілейміз. Кентау қаласы туристерді көп тартатын дамыған қала ретінде танылса деген тілек білдіргіміз келеді сұхбат соңында. Сізге рахмет. Қадірменді көрермен, біздің студияда қонақта болған Кентау қаласы әкімінің орынбасары Қуаныш Ысқақов болатын. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше.